Ақтөбеде парасатты полиция байқауы өтіп, оған қалалық және аудандық ішкі істер бөлімдерінен 10 команда қатысты. Шараның мақсаты полиция қызметкерлері арасында мемлекеттік тіл саясатын насихаттап, оның мәртебесін арттыру. Байқауды тамашалап, тәртіп сақшыларының өнерін өзінше бағалаған тілшіміздің бейнематериалы. Жас полиция қызметкері Ингарбектің командасы сахнаға қызу дайындалып жатыр. Қазір кезектері келеді. Алдымен өздерін таныстырады, сосын өнерлерін көрсетеді. Ол Мұғалжар аудандық ішкі істер бөліміне 2 ай бұрын жұмысқа тұрған. Жоғары оқу орнын тәмамдағаннан кейін ойланбастан ауданға тартыпты. Мақсатым ел тыныштығын күзетіп, полицияның имиджін көтеру дейді. Қазіргі полицияның имиджі жоғары деп те айта алмаймын, төмен деп те айта алмаймын. Орташа дәрежеде. Сол имиджін көтеруге біз сияқты жас мамандар атсалысады. Командалардың тыңғылықты дайындалғаны көрініп тұр. Әскери тәртіпке үйренгендер сахнада да бойларын тік ұстады. Полицейлер өнерден алшақпа десек қателесіппіз. Кинологы бар, учаскелік сақшысы бар, жасөспірімдер инспекторы бар, әндерін шырқап билерін билет. Жол сақшылары әзелденде құралақан болмай шықты. Бұл байқауда полиция қызметкерлерінің өнері, құқық мәдениеті мен парасаты 4 кезең бойынша сынға алынды. Алғашқы кезеңде командалар өздерін таныстырып, келесі кезеңде полиция қызметіне қатысты қызықты әр ақшым сахналық қойылымдар көрсетті. 10 команданың қайғайсы да жүлдеден құр қалмады. 5 номинация бойынша арнайы сыйлықтар берілді. Жекелей жақсы өнер көрсеткендер ерекше бағаланды. Байқаудың мақсаты тілді дәріптеу болса, шара өзін ақтады. Тіл туралы сауалдарға сақшылар мүдірмей жауап берді. Ал біздің кейіпкеріміз Ингарбектің командасы 2-ші орынды иеленді. Ақсәуле Байменшина, Александр Степаненко, Ильяр Мунаров, Ақтөбеден.